10 күн болды елімізде су тасқыны әлі де жүріп жатыр. Бірнеше сағат бұрын Атырау облысында су басты деген хабар жетті. Зардап шеккендердің саны күннен күнге өсіп келе жатыр. Кеше президент Батыс Қазақстан облысына барғанда жағдайдың кез келген уақытта қиындауы мүмкін деп ескерткен болатын. Жауапты министрліктер мен әкімдіктер президенттің ескертуінен кейін түзеле ме? Біз осыдан сабақ аламыз ба? Дәл қазір талқылайық. Бүгін ашық алаң тізгіні менде сіздермен Назым Жанғазы. Кеш жарық. Кеш жарық. Студиямызға келіп отырған қонақтарымызбен таныстыра кетейін. Айтуар Қошмамбетов, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты. Серікбай Нұрғалым, Қазгидромет гидрологиялық үдерістерді үлгілеу және гидрологиялық есептеулер басқармасының басшысы. Кеш жарық. Гүлнар Таласпаева, Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігі орта білім беру комитетінің басқарма басшысы. Шерзот Болатов, Қазақстан халқы ассамблеясының медиация кеңесінің басшысы. Және Бекберген Керей, Байтақ Жасылдар партиясының орталық аппаратының басшысы. Кеш жарық. Енді зардап шеккендердің саны өсіп жатқанын көріп жатырмыз, облыстарда көбейіп жатыр, я суда, судың астында қалып жатыр. Жалпы құрметті сарапшылар, бұл жағдай әлі қанша күнге дейін созылады? Жалпы енді тәуелсіз сарапшылар айтып жатыр, біреулер айтып жатыр, бұл 10 күннің ішінде аяқталатын төтенше жағдай, су тоқтайды, барлығы кебет деп жатыр. Енді екінші сарапшыларымыз айтып жатыр, бұл енді мамырдың ортасына дейін, бәлкім аяғына дейін болатын жағдай деп. Сіздердің ойыңызша? Жалпы Қазгидрометтің болжамы бойынша, қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысында су деңгейінің уже жоғарғы деңгейі өткенін бақылауға болады. Тек алдағы уақытта Жайық өзені бойынша үлкен судың келуі мүмкін деп Росгидрометтің мамандары ескертіп отыр. Және де Ақтөбе облысында сонымен қатар су деңгейінің, жоғарғы деңгейінің төмендеуі байқалуда. Тек қана Қарғалы су қоймасына келіп түсетін су салаларының деңгейінің көтерілуі мүмкін деген болжам бар қазіргі таңда. Сонымен қатар Қостанай облысының солтүстік өңірлерінде су деңгейінің әлі көтерілуі және қауіпті деңгейден асу қаупі бар екенін болжап отырмыз. Сонымен қатар Ақмола облысында, солтүстік Қазақстан облыстарында көктемгі су тасуының негізгі су көлемі әлі өткен жоқ. Оны әлі келесі апталарда күтіп отырмыз. Сонымен қатар Шығыс Қазақстан облыстарында көктемгі су тасуы әлі болжанып отыр. Яғни ол әлі басталған жоқ, ақырындап су деңгейі көтерілуде. Ал Қарағанды облысына келетін болсақ, онда су деңгейінің қайтадан төмендеуі байқалуда Ұлытау облысында. Жалпы енді өткен эфирде бір сарапшы маманымыз айтқан болатын. Қардың барлығы жиналып, мұздың барлығы жиналып бір кептеліс болып қалды. Оның барлығы әлі де ерген жоқ, әлі де ермейді деді. Енді ол қардың еру үшін күн жылу керек қой. Жалпы енді осы жақын арадағы 10 күнге ауарай қалай болайын деп тұр. Жылу бар ма? Әлде әлі күн суи ма? Жер әлі толықтай кеппей ма? Жалпы алдағы синоптиктердің болжамы бойынша, алдағы аптада Қазақстанда ауарайы тұрақсыз деп болжануда. Жалпы жауын шашынның түнде ауа температурасының нөлден төмен түсуіне байланысты қарға қарай ауысуы және қарқынды жауын шашынның болжанып отыр. Жалпы ертең мысалға Батыс Қазақстан облысында қарқынды жауын шашыны болжануда, сонымен қатар солтүстік өңірлерде ауа райының бұзылуы, құбылмалылығы болжанып отыр. Түнде ауа райы температурасы солтүстік Қазақстан, Ақмола, Қостанай өңірлерінде түнде нөлден төмен түсуі деген болжануда. Алайда батыс өңірлерде ауа температурасы жоғарылайды және оңтүстік өңірлерде солай. Әрине, біздің өңірлердің барлығында әртүрлі ауа райы, ол енді түсінікті жағдай, дегенмен енді тезірек күн жылып жер кебет деп сенеміз. Қазір Zoom арқылы, бізде Zoom дайын бекен?
Элдор Райымбеков Қазақстан Республикасының төтенше жағдай министрлігінің дағдарыс жағдайларында басқару орталығының кезекші бөлімінің бастығы. Елдор Мырза, қайырлы кеш, естіліп тұр ма? Елдор Мырза, көктем келгелі осы көрші елдерде де қазір су тасқыны болып жатыр, мысалға Ресейде, иә? Сол Ресейдің су қоймаларынан су көп көлемде Оралға келді. Ары қарай бізге қандай қауіп бар? Су әлі келе ма бізге көршілерден де? Енді өзіңіз айтып кеткендей, осы көрші елдес мемлекетімен біз тығыз байланыста жұмыс атқарып отырмыз. Судың көлемі келіп жатқанымен, бағана айтып кеткендей, қазгидромет мекемесімен бірге болжамдардың бәрін алып жатырмыз. Сол себептен барлық сол жұмылдырып жатқан авариялық құтқару жұмысының қызметкерлері осы бағыт бойынша қарастырылып жатыр. Қазіргі кезде бізде 10 аймақта сол аймақтық жедел штаб жұмыс атқарып жатыр. Және де осы республикалық бізде штабта барлық мемлекеттік органдардың азаматтық қорғау қызметі мамандары жұмылдырылып, осы жерден біз қазір республикалық штабтан жалпы шешім қабылдау және де сол аймақтағы біздің министрліктің мамандары қызмет атқарып жатқанда оларға шешім ретінде барлық керек күш жігер және де техникалар жұмылдырылып қарастырылатынбыз. Жалпы күш жете ма? Біздің күшіміз жетіп жатыр ма? Жалпы ерікті азаматтар тағы да жұмылдырылу керек шығар, мүмкін көрші елдерден көмек керек шығар? Жоқ, бізде өзіміздің жеке құрам және де жергілікті әкімшілікпен сонымен бірге басқа да мемлекеттік органдардың жұмылдырылып жатқан күштері жеткілікті. Олар өзіміздің сол арнайы жол таңдамайтын техника, тікұшақ, сол құтқару операциясын жүргізіп жатыр. Сол себептен осы құтқару операциясына толығымен жеткілікті өзіміздің. А бүгінгі таңда зардап шеккендердің саны әлі өсіп жатыр ма, әлде тұрақты бір деңгейге жетіп, сол сан бойынша құтқарылу жұмыстары көрсетіліп жатыр ма? Енді қазіргі уақытта бізде жалпы 21 мыңнан астам адам құтқарылды, оның ішінде 10 мыңға жуық ол балалар. Олардың бәрі оның алдында сіздер бағдарламада айтып кеткен жинақтау пункттеріне жеткізіліп жатыр. Ол жерде медицина көмегі, сонымен бірге жататын орын, сонымен бірге ас пен тамақтардың бәрі қарастырылып жатыр. Енді барынша барлық осы ел болып әр азаматтардың өз күштерін беріп жатыр, көрсетіп жатыр. Сонымен осы тез арада осы апатты табиғатты, апатты жағдайды ауыздықтандырады деп сенеміз. Сонымен сол себептен осындай жұмыс атқарып жатырмыз. Енді біздің ең басты мақсатымыз ол адам өлімін болдырмау және де сол осы жердегі өздерінің материалдық шығынын азайту және де осындай қауіп төніп тұрған жерде эвакуациялау жұмыстарын жүргізу. Сонымен бірге осы сіздердің бағдарламаны пайдалана отыра осы азаматтарға айтатынымыз, егер сол жергілікті әкімшіліктен не болмаса біздің министрліктен эвакуация жұмысын жүргізеді деген кезде тез арада соған құлақ асып мұлжытпай орындауын сұраймыз. Өйткені табиғат ол тілсіз жау, оған төтеп беру бізде 4-5 сағат беріледі. Мысалы аяқ астынан судың бәрі келіп жатқан кезде сол себептен осындай беріліп жатқан хабарламаларға құлақ асып біздің құтқарушылармен бірге сол қауіпсіз жерге көшіру амалдарын мұлжытпай орындауын сұраймыз. Елдар Мырза, негізі бұл дабылды ертерек беруге болмас па еді? Мысалға бізде қазір сарапшылар да айтып жатыр да, өз пікірлерімен бөлісіп жатыр. Неге бір апта бұрын, екі-үш күн бұрын айтпады деп? Мысалға қазір де Атырауды айтып жатырмыз ғой, Атырауды қазір су басты деп. Бірақ су басқан кезде дабыл қағылып жатыр. Неге солай? Негізі қазгидромет ақпарат бойынша және біздің аймақтық төтенше жағдай департаменті қызметкерлері барлық мемлекеттік органдарға тиісті ақпараттар беріп жатты. Және де біздің қолданылатын хабарландыру жүйесі және де сол халықты эвакуациялау орындарына жеткізу бәрі дайын. Енді бұл жерде көрдіңіз бе, біз осындай сол 7-8 аймақта бір сәтте су басып сонда қиындық болғаны, біздің енді барлық сарапшылар айтып жатыр, 30 жылда болған осындай үлкен су. Сол себептен бұл табиғатқа
алдын ала даже хабарлап айтқанмен де, енді табиғат білесіз, оны ешкімге ештеңке айтпай, бір екі сәтте осы далада су болмай тұрады да, сол жерде су пайда болады, мысалы сондай. Енді бұл жерде айта кету керек, біз өзіміздің арнайы топтармен сол дрондарды қолданып, барлық бағыттарды қарап отырмыз. Сонымен бізде қазір 12 тікұшақ жұмылдырып жатыр, бұл жерде бұлар ең бастысы сол су қоймаларындағы жағдайларды бақылап, қалай бізге ақпарат келіп түседі, тез арада сол 20-30 минут ішінде тікұшақ сол жаққа түн демей, күн демей, ауа райға қарамай сол жақтағы жағдайды нақты қарап, және де керекті құралдарды және техникалық жұмылдыру жұмыстарын белсенді қажылап жүрміз. Түсінікті. А сіздерде сонда қалай, егер де сіздерге нақты айтса, я, міне апат болып жатыр, келіп көмектесіңіздер деген келесіздер ма, әлде егер де сіздерге болжам айтылса, мысалға бізде болжам бойынша апат болуы мүмкін дегенде сіздер бір жұмысқа аласыздар ма сондай болжамдарды, әлде сіздер болжам емес тек қана фактпен жұмыс істейсіздер ма? Жоқ, ол міндетті түрде бізде әр болжам ол өзіміздің тікелей бақылауға алынады. Барлық осы мемлекеттік органдарға жолданатын және жергілікті әкімшіліктерге. Сол себептен осы, мына бағана айтып кеттім ғой, 21 мыңнан астам адамды эвакуацияланды. Бұл алдын ала болжам, осы үлкен су келеді, осы өңірге дегенде біз сол жерден адамдар алып кетеміз. Енді өзіңіз ойлаңыз қандай сан, және де бұл енді авариялық құтқару жұмыстарын жүргізу үшін біз осындай алдын ала құтқару операциясын жүргізіп жатырмыз. Сол себептен осындай біздің халқымызды енді эвакуацияландырып, енді бағана айтып кеткендей, ең бастысы бізде адам өлімін болдырмау, осы басты мақсат болып отыр біздің құтқарушылар. Түсінікті. Осы орайда Айтуар мырза, сіздің пікіріңіз болса, сұрағыңыз болса. Иә, әрине сұрақтарым бар. Ең алдымен мен осы үлкен апатқа кез болған біздің Қазақстан халқына өз көңілімді айтып, енді қиналған жандарға енді біз біргеміз деген келеді. Бүкіл халық жұмылап көтерген жүк жеңіл дегендей, бұл да күн өтер, Құдай қаласа аманшылықпен осы қиыншылықтан өтейік демекшімін. Екіншіден осы төтенше жағдайлар министрлігіне мен сұрағым, ең алдымен адам, ең басты өзіңіз де айтып кеттіңіз, ең бастысы бізге адам өмірі маңызды. Сондықтан бүгінгі таңда қайтыс болған адамдар және жоғалған азаматтар бар ма екен? Олардың саны қанша және оларды табу үшін қандай жұмыс атқарылып жатыр? Елдор мырза, сұрақ сізге естілді ма? Иә, сұрақ естілді. Қазір осы су тасқынына байланысты бізде адам өлімі орын алған жоқ. Енді осы су өтіп және де болған бір екі оқиға бар. Ол жерде қазір жергілікті полиция қызметкері анықтап жатыр, ол қай себептен қайтыс болған. Абылай, мына су тасқынының кезінде және де авария құтқару жұмыстары жүргізу кезінде адам өлімі орын алған жоқ. Екінші сұрақ, қазір бүкіл ел жиналып жан жақтан көмек түсіп жатыр, алайда бұл көмек түрлері жан жақ түрлі көмек. Мысалы біреулер киім алып келеді, біреулер тамақ алып келеді. Бұны координация жасайтын бір мекеме бар ма, бір адам бар ма? Өйткені біздің білуімізше төтенше жағдай кезінде арнайы ақша бөлінеді, ол ақшаны лезде жұмсауға болады, ешқандай мемлекеттік сатып алу заңына сәйкес емес, әшін тікелей сатып алуға болады. Алайда бұны қадағалайтын біреу бар ма? Мүмкін келген көмекті кейін шығынды өтеуге жұмсауға болар ма? Өйткені үлкен кәсіпкерлер де қосылып жатыр, қарапайым азаматтар да 5-10 мың теңгесін жіберіп жатыр. Бұл жұмысты кім қадағалап жатыр және координация кімнің қолында? Енді өзіңіз білесіз, қазір елбасының тапсырмасы бойынша республикалық жедел штаб жұмыс атқарып жатыр. Оның төрағасы біздің ел мемлекетіміздің премьер-министрі, сол себептен сол жердегі үкіметтің толығымен бақылауында тұр, және де түсіп жатқан барлық сол көмектер олар үнемі бақылауда, және де керекті аймақтарға тиісті заңмен жеткізіліп беріліп жатыр. Жақсы, Елдор мырза, бізде әрине сұрақтар өте көп, сізді эфирдің соңына дейін қалуыңызды сұраймыз. Жақсы ма? Жалпы қазір көптеген дамыған елдерде, мысалға Қытайда да, я, Таиландта да жалпы су басу проблемасы өте жоғарғы деңгейде тұр. Олар да бұл проблеманы ешқалай шеше алмай жатыр. Дегенмен олар құтқару жұмыстарын тез жүргізеді, лезде жүргізеді. Олар бір апта бұрын айтып, адамдардың барлығын жинап, жаңа эвакуациялайды екен. Сосын осы алдыңғы жылы сәуір айында өзім Жапонияда болған болатын, Токиода. Егер де көрсетсеңіздер, мына жерде видеода үлкен коллектор бар.
Ол коллектор 70 метр ұзындығымен, қазір видеоны көрсеңіздер болады. Жалпы Жапонияның өзінде цунами көп болады, білесіздер. Сол цунами жиналған кезде осы коллекторға жиналады екен. Жоқ, бұл видео емес, қазір әріптестерім табылса. Мен мына видеоны өзім түсірген болатынмын. Мынау Жапонияда, Токио қаласында осындай үлкен коллектор бар, жер астында. Жаңа су жиналып, цунами болған кезде судың барлығы осы жерге жиналады да. Қайтадан жаңа туннель, 60 метрлік туннельмен жүріп-жүріп, қайтадан теңізге құйылады екен. Сонда су жер бетінде бүйтіп жүрмейді. Яғни қарапайым сөзбен айтқанда, цунами келді, қаланың үстін басып келе жатыр, мынандай кішкентай коллекторлардың өзінің бір дүпеншелері ашылады да, судың барлығы осында жиналады екен. Сонда мен осыны көріп, мен таң қалған болатынмын. 10 жыл бойы осы коллекторды жасап, жинап, жапондықтар 2 миллиард доллардай ақша құртқан екен. Бірақ су үйтіп жер бетінде жиналмайды. Неге бізге осындай тәжірибені өзімізге алмасқа? Байтақ партиясының өкілі, мүмкін сізде пікіріңіз бар. Назым ханым, рахмет. Бұл мәселені енді әрине қолға алған дұрыс. Өйткені бұл табиғи апатты болжау, бұл оңайға соқпайды. Бұл енді әлемдік тәжірибе. Жаңағы міне бәріміз енді осы төтенше жағдайлар министрлігін кінәлап жатырмыз ғой. Бірақ енді бұлар енді соның салдарымен күресетін, соны қалпына келтіретін мемлекеттік орган болып есептеледі. Бұл жердегі біздің жіберіп алғанымыз бұл қазгидрометтің болжамын немқұрайлы қарағанымыз. Енді мәліметте бұл кісілер жаңа қаңтар айында, ақпан айында, наурыз айында ақпараттың бәрін бердік дейді. Өйткені өзіміз бәріміз куәгер болдық. Мысалға міне былтырғы жылы осы қаңтар айына дейін жаңбыр жауды. Ол әрине одан кейін аяз түсті, бұл енді жаңағындай тоңды қатырды. Одан кейін аяз түскеннен кейін үстіне оның қар жауды. Одан кейін міне күрт қар күн жылып, қар ери бастады. Әрине ол енді тоңға сіңбегендіктен бұл жаңағы елді мекендерді басты. Бұл жерде енді екі мәселені бөліп жарып алуымыз керек. Бұл қардың сулары мен нөсер жаңбырға беретін төтеп беру ма? Әлде бұл өзен суларын реттеу ма? Мысалға міне біздің айтып отырғандарымыз, бұл енді қазір енді міне Ресей Федерациясынан Орынборды қазір су басып жатыр. Міне соны қазір айтып отырмыз. Бұл өзен арнасын реттеу, суын реттеу. Міне қазір біздің ішіміздегі сулар қазір жоғарғы көлемде. Су әлі толық сіңіп болған жоқ. Енді қазір сол ішіміздегі су мен сырттан келетін су тоғысатын болатын болса, бұл әлі тек қана алды деп білуге болады. Егер де біз қазір осындай болжаммен міне қазір енді жығылғанға жұдырық деп гидрометтің айтып отырған мысалға мәліметі, міне ертеңдер нөсер жауын жауады. Сол батыс Қазақстан облысында. Енді мысалға сол үшін мынау мемлекеттік орган су ресурстары министрлігі болсын, экология министрлігімен бірігіп, мысалға міне өзен арналарын реттеуде, мысалға біздің енді бұл әлемдік тәжірибе, міне жаңа өзіңізді мысал келтіріп кеттіңіз, өз басым мысалға Японияда болдым, бұл енді остров Хоккайдо, оларға да қар қалың көп түседі, міне осындай жаңағындай коллекторлар бар, бүкіл қардың, қаладағы қардың сол жерге аппаратта жаңағыда көміп тастайды, жаңағыда апарып нетеді. Ал енді біздер осы қарды шығару үшін қаншама қыруар ақша жинаймыз. Міне Астананы қараңыздаршы, қаншама қар шығарылды мысалға. Енді соның бәрін бір жерге жинап, сосын мынау жазғы тұрым, ағаш суаруы бар, тағы да басқа да жасыл желектерді суару бар, соған пайдалануға болады ғой. Болады, бірақ ол жұмыстар бізде істелінбейді. Енді мынау су қоймаларын салу деп жатырмыз. Кеше ғана мынау президенттің жаңағы мынау критикасына түсті. Бұл енді жаңағы міне қазгидромет пен қазсу шаруашылығы деп жатыр. Енді одан басқа міне осы бүгінгі күнге дейін енді бес ай болды біз құрылдық дейді. Бірақ енді осы күнге дейін сол су министрлігі болды ғой, комитеті болды, қазсу шаруашылығы болды. Енді соның мысалға міне қазір ғана мысалға міне соның жаңа тұжырымдамасын жасап, біз мысалға енді жылы мынаны саламыз, 5 жылдан кейін мынаны саламыз, осы мынау қазір 2 триллион ақша бөлеміз, 20 біз су қоймасын саламыз деп, мысалға оның бәрін мысалға қазір президентіміз жоққа шығарып қойды. Енді қазір соны мысалы қайта қарастыру керек болып жатыр. Міне қазір
Айтуар Асқарұлы, өзіңіз көріп отырсыз, сіздің қазір мынау қарауыңызда қазір мынау жаңа су кодексі бар, ол да сынға түсті. Оның да мысалға әлі де болса, мынау біздің мынау осы бүгінгі болған жағдайға қатысты. Оның мысалға әлі де қарастыратын нормалары, қарастырылмаған нормалары, мынау екі жүйенің жоқтығы мысалға жаңағыдай. Өйткені біз 40% суды. Біз қазір осы сұраққа қайттан оралайық, өйткені бұл басқаша сұрақ. Yeah. Дәл қазір үзіліс, бірер минуттан кейін қайттан жалғастырамыз. Біздің студиямызға қазір оқырмандарымыздан сұрақ келіп отыр. Төтенше жағдай министрлігіне. Саламатсыз ба, менің сұрағым дейді. Ақтөбеде МЧС ол төтенше жағдай министрлігі көтеріліп жатыр. Жабдық киім кешек берілмеді дейді төтенше жағдай министрлігіне. Соған қандай шара қолданады? МЧС неге өз ақшасымен көмектесу керек? Мемлекет неге ақша бөлмеген деп сұрап жатыр. Елдор Мырза, осы сұраққа жауап берсеңіз. Енді негізі бұл сұрақ енді біздің осы қазіргі жағдайға жатпайды, өйткені біздің министрлікте өзіміздің техника мен жағдай болмаса, біз 21 мыңнан астам қалай құтқарамыз. Сол себептен біздің құтқарушыларда осы жедел құтқару жасағы бар, өрт сөндіру бар, әр мамандардың өзінің арнайы жұмылдыратын техникалары бар. Бірақ соған қарамастан, мысалы өрт сөндіру қызметі мамандары да сол жерде толығымен соның ішінде арнайы киіммен құтқару операциясын жүргізіп жатыр. Ал енді өзіңіз білесіздер, осы біздің министрдің айтқан журналистерге сауалнамасында осы біздің министрліктің жаңа техникалар алу және жабдықтарды күшейтеміз деген. Сол себептен болашақта осы бағыт бойынша толығымен жұмыс жүргізеді. Түсінікті. Рахмет. Енді қайтадан жаңағы тақырыбымызға оралатын болсақ, Бекберген Мырза, өзіңіз енді жаңағы айтып жатсыз ғой, шетелдердегі басқа тәжірибе жайында. Өзен суларын реттеуде. Бұл екінші мәселе, бұл қорғаныс бөгеттері болу керек. Мысалға міне жаңа ғана ақпарат келді, Күлсары қаласын су басты деп жатыр. Yeah. Мысалға. Бұл не дегеніңіз? Айналмалы арналардың жоқтығы, қорғаныс бөгеттердің жоқтығы. Бұл жерде енді біздің айтатынымыз, мына өзін өзі басқаруда негізі осы жүйеде үлкен өзгеріс болу керек. Енді міне қараңызшы, міне Атырау облысы мұнайлы мекен. Былай айтқанда енді өз ақшасы өзіне жетеді деген мысалға, иә. Бірақ біз сол қаражатты аламыз да орталыққа шығарамыз. Сосын қалдық принциппен жұмыс істейміз мысалға. Керек жоқ па? Жаңағы Құлсарыда өзімде видео көрдім, егер де мына жерде болса, біздің редакторлар шығарса, жаңа сіз айтып жатқан қаптар болды. Қаптар да болды, басқа да туннельдер болды, бірақ су қарқыны өте қатты деп жатыр. Қатты келіп жатыр дейді. Осы орайда не істеу керек? Жоқ, енді бұл енді жағанда енді топан су. Бұл енді оған қапшықтар көмектеспейді ғой. Қазаққа біткен жұт мысалға да, бұны енді мысалға жаңағындай, енді оның мысалға жер қыртысының, мысалға мен айталық да, учаскелерді таңдаған кезде биіктеу жерге салыну керек еді. Егер де ол жерге енді мынау ойпат жерлерге салынып кететін болса, ол жаңағындай деңгейге сәйкес өзінің жаңағындай қорғаныс бекеттерін ондай биіктету керек еді. Ал енді ол салдар емес, мысалға жаңағындай қаппен әкеп қапшылап жүрген емес. Оны алдын ала, мысалға, егер де мысалға міне қараңыздаш, Ресей Федерациясында заң бар. Егер де сол, егер де мынау қорғау бөгеттері, егер де айналмалар, арналар болмаса, ол жерге мүлдем құрылыс салуға рұқсат жоқ. Мысалға міне, айтпай Асқарұлы, осында қолыңыз қалыңызшы. Сосын мынау, міне, біздің құрылымға кетіп атқанымыз, мынау дренаждың жоқтығы. Мысалға міне, бізде Қазақстанда бұл жалғанда заң болып көрмеген, ирригация, дренаж туралы заңды қабылдауымыз керек. Осы мәселені қолға алыңыздар. Бар, иә, мен сізге қосамын. Ең басты қазір де осы мәжіліс төрінде осы құрылыс кодексі талқыланып жатыр. Алайда президентіміз тапсырма берген қала құрылыс кодексін жасау керек. Бұл не дегеніміз? Бұның да әсері бар. Өйткені қалаға соққан кезде, немесе елді мекен соққан кезде біздің енді мамандар келіп таңдамайды. Оны архитекторлар арнайы генплан жасау керек. Генплан жасаған кезде қауіпті зоналары болу керек. Қауіпті зона дегеніміз ол суға, топан суға тиюі мүмкін, немесе сел, лавина, басқа да әртүрлі табиғат қапатқа енді кез болатын жерлер. Ол жерлерге үй соға болмайды, жай соға болмайды, және де тиісінше сіз айтқандай коллектор ма, басқа да сондай қорғаныс түрлерін соғу керек. Алайда біздің басты жоспарда ондай жоқ.
Айтуар мырза, сосын тағы да мынандай бар, су келген жерге қайттан келеді дейді ғой. Су келіп кеткен жерге қайттан келеді. Бірақ бізде қалай? Су болған жер кепкеннен кейін қайттан сол жерге үй соғады. Су қайттан келеді, жаңағы жерді шайып кетеді, су жер үй судың астында қалады. Қайтадан сол жерге соғады. Неге соғады? Өйткені, заңды заң арқылы қайтадан барып бір бюрократия мен басқа жерге салғылар келмейді. Тура сол жерге салады. Адамдар заңсыз үй соғып алады да, кейіннен оны заңдастыруға ұйғарады. Оған да енді көмектесетін енді мемлекеттік органдар, коррупция да бар арасында. Енді тиісінше мысалы біз өзіміз осы Астана қаласының тура жанында тұрған Қоянды ауылына бардық. Осы ауыл жыл сайын батады суға. Батқан кезде төменде тұрған үйлердің барлығы батады. Жоғарыда оларда керісінше полигон бар. Мусор сол жақтан түседі. Ол деген судың бәрі улы болып кетеді. Ал неге соқтыңдар десек, бұл жердің негізгі мақсаты ол ауыл шаруашылық жерлер. Бұны кезінде коррупция арқылы бөліп-бөліп алған арзанға. Ал қазір бізді ел кінәлі деп оларды көшіре алмаймыз. Оларды көшіру үшін үлкен қаражат керек. Яғни бұл да мемлекеттік тиісті органдар қалай берген екен оны? Кім оны рұқсат берген? Неге сол жер телімдерін кезінде рұқсат бермей төбешікке соқтырмаған? Тіпті қаланың өзінде көп қалаларды соқпау болатын еді да, басқа жерді елді мекенді көшірту керек еді. Бұның барлығы сол қала құрылысына да байланысты. Ол да судан да басқа бізде апаттар бар. Оны да ойлауымыз керек. Айтуар асқұрылмен келсем, мысалға иә, жаңағында енді мынау жаңаға біз мысалға жол салынады. Енді мысалға мен алысқа бармай қояйық, жаңа Қоянды мысалға келтіріп атырмыз. Не себептен жаңа су басып кетті 5-6 үйді? Өйткені ол жаңағы ең төменгі жерде орналасқан. Енді сол төменгі жерлерде мысалға міне ұсыныстары бар. Жаңа біздің халықаралық болсын, өзіміздің мамандарымыздың мысалға. Егер де оларға жаңағыдай тоған қазып, бұл әдемі ғой мысалға. Сол орталықта мысалға ауылда болсын, қалада болсын мейлі, соны мысалға жаңағындай сол суды жинап, соның жаңағындай мысалға несін келтіріп, инфраструктураға сәйкестендіріп, ол жерді керісінше жаңағындай сол тоғанға пайдаланып, оның жан-жағын жаңа көгалдандырып, солай істеп қойға болшы дұғы. Жоқ, біз апарамыз да, ол жерге апарамыз да жаңағындай құрылысты соғамыз ай кеп, не болмаса мектеп саламыз, тағы да басқалай мысалға. Енді суды бойынша мысалға, енді бұл енді елді мекеннің ішіндегісі мысалға да, бақшаларды құру керек мысалға. Бұл әлемдік тәжірибе мысалға. Біздер аламызда жаңағындай бетондап тастаймыз мысалға. Ол әрине, ол су көп келетін болса, ол арнасынан шығып кетеді мысалға. Ал енді соны жағағындай мынау егерде мына көлемді тамыр жүйесі мына үлкен тәжі бар ағаштарды отырғызсақ мысалға, суды бойына көп сіңіретін ағаштарды. Онда бұндай мысалға апатқа біз жетпейтін едік, бармайтын едік. Ағаштарды отырғызсақ. Енді сосын мынау енді әлемдік тәжірибеде бар. Өз басым енді Голландияда болып келдім мысалға. Егерде мен біреудің естігенін болатын болса, оны айтпас едім. Бірақ енді соны біз былай да өтіп көрдік мысалға. Оларда жаңағыдай түсінік бар. Мынау өзендерге еркіндік беру керек. Талай мысалға жаңа өзіңіз Қытайды да келтіріп атсыз мысалға. Олардың жаңағыдай мынау жағалауды берегі көрпейтіндей дейді мысалға. Қандай керемет мысалға жаңағыдай бұлыжный тастармен әдемілеп әшекейлеп қойған. А біздікіне барсаң су жайылып кеткен, су арнасы реттелмеген. Сосын әрине ол арнасынан шығып кетеді мысалға. Егер де қазір осы міне топан су емес, қазір мынау жайық өзенінен су келетін болса, бұл үлкен қауіп. Жақсы. Қазақстан халқы ассамблеясына сөз берейік. Шерзат мырза, осы орайда өзіңіздің пікіріңізбен бөліссеңіз, мүмкін сіздерде еріктілерде қол жұмылып көмектесіп жатқан шығар, біздің қазақстандықтарға не айтасыз жалпы? Әрине, ең алдымен мен осы спикерлердің пікірлерімен толығымен келісемін. Шын мәнінде біз енді су апат арқылы біз кемшіліктерімізді анықтадық. Енді ары қарай біз осы қалай болды, не болды деп оны талқылап отырсақ, әрине біз пайдасын көрмейміз. Біз осы алдымызда енді біз осы кемшіліктерді анықтап, ары қарай қандай жұмыстарды біз атқаруымыз керек. Шерзат мырза, жыл сайын анықтаймыз ғой осы кемшіліктерді. Енді жыл сайын болғанда білесіз ғой, енді бізде осы депутат мырзамыз да айтып кетті, бізде жемқорлық мәселелер болған, басқа да мәселелер болған, олар осы нәрсеге кедергі келтірген. Яғни нақты жобалар іске асырылмаған. Енді біз оны бәрісін анықтадық. Барлық нәрселер енді қадағаланып, ары қарай біз осыларды біз іске асырсақ, яғни кемшіліктерімізді жойсақ, мен ойлаймын жақсы нәтижелерге жетеміз. Енді келесі мәселе мынау еріктілер бойынша сұрадыңыз. Қазіргі күнде Қазақстан халқы ассамблеясы
100 миллиондан астам осындай гуманитарлық көмектерді жинап, әр түрлі аймақтарға жіберіп жатыр. Біз мынау 29-шы наурызда арнайы Қазақстан Халқы Ассамблеясының кеңесіне шақырдық. Сол кеңесте біз талқылап арнайы мынау достық үйлерінің төңірегінде біз Жомартжан деген қайырымдылық орталықтарды аштық. Осы орталықтар арқылы біз қазір күнде барлық осы қайырымдылық жұмыстарды координация мен осы реттеу жұмыстарды және де қадағалау жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Енді депутат мырза айтты ғой, біз барлығы қадағалаудың керек. Сол нәрселерді біз қолға алып, қазір күнде біз мынау гуманитарлық көмектерді жіберген кезінде біз солар осы тауарлармен, осы көмектермен бірге біздің белсенділерімізді шығып жатыр. Мысалы, Қарағанды облысына жібердік, Ақмола облысына жібердік. Қарағанды облысына, мысалы, біздің республикалық штабтың басшысы Акбаржан Исмаилов барған болса, сонымен бірге директорлердің басшысы, мына ассамблея жастары деген ұйымымыз бар. Біз барлық жастардың осы жұмысқа жұмылдырып, біз оларды осы іске қосып жатырмыз. Яғни біз осы жастарымыз мынау жүктерді тасу және де мынау гуманитарлық көмектерді реттеу және де осындай жұмыстармен бізге қазір өте қатты көмектесіп жатыр. Әрине, мысалы, мынау Ақмола облысына біздің сенаторларымыз шықты. Олар осы гуманитарлық көмекті жеткізіп, табыстап және де халықпен келісіп қай жағынан біз көмек беруіміз керек және де осы аумақта қандай кемшіліктер бар және де яғни болашақта осындай жағдай болмау үшін яғни не нәрселерді біз қолға алуымыз керек деген нәрселерді бәрісін анықтап қателіктермен жұмыс істейсіз ғой. Және де бір нәрсені айтып кетейін, бізде қазір Қазақстан Халқы Ассамблеясының арнайы мына WhatsApp жүйесінде біз чат ашқанбыз. Осы чат арқылы біздің жұмысымыз өте қызып жүр және де сағат сайын біз мәліметтерді алып жатырмыз. Бүгін күнге біз 100 миллиондан астам десек, мына кешке қарай мен чатты қарасам 110 миллиондан осына гуманитарлық көмектер жиналып жіберілген екен. Мынау Атырау облысында жіберілді, сосын мынау Батыс Қазақстанда да біздің достық үйлеріміз қазір әр түрлі аумақтарда бар. Сол достық үйлерде осында штабтар ашылып, яғни халық қазір осы көмектерді алып келе жатыр. Және де бір нәрсені айтып кетейін, мынау көмектесетін бір түрткі болған нәрсе осы қасиетті Рамазан айының себебі болған шығар. Сондықтан осы айда жақсы істі жасайын, көмек берейін деген нәрсемен біздің халқымыз қазір жұмылып осы яғни зардап шеккен аумақтарға яғни көмектеріні ниеттеріңіз қабыл болсын, жарайсыздар. Ең бастысы әрине еріктілер абай болсын, өйткені шынымен де енді қиын жағдай, кейбір жерлерде тіпті су белден асады деп жатыр, сондықтан да еріктілеріміз де байқап жүрсін. Енді оқу ағарту министрлігінің өкіліне сұрағым бар. Жалпы енді қазір эвакуацияланды, иә, барлық жерлер, барлық жаңағы су басқан өңірлер. Сол жердегі балалар қалай болып жатыр? Олар сабаққа әрине барып жатқан жоқ. Сабақ қалай өтіп жатыр? Рахмет. Біріншіден әрине де біздің оқу ағарту министрлігінің өкілдері республикалық өңірлердегі штабтарға кірді, жедел штабтарға. Және де біздің министрлік күн сайын мониторинг жасап жатыр. Балалардың қауіпсіздігіне сәйкес және де қалай оқу процесі жүргізіліп жатыр. Күнделікті екі рет біз осы бақылауда ұстап отырмыз бұл сұрақты. Және де енді қазіргі кезде бүгінгі күні егер кеше бізде 91 мектеп қашықтық оқытуға көшсе, бүгінгі күні 115 мектеп көшті. Онлайн оқыту. Онлайн оқытылып жатыр, яғни қашықтықта форматта. Және де онда 65 мыңнан жуық балалар оқуда. Бұл енді біріншіден 6 мектеп су басуына байланысты, онда бізде жоқтап алғанда 1,5 балалардан артық. 83 мектеп ол қауіпті жерлердегі мектептер, онда бізде 42 мыңнан жуық бала оқиды. Және де 25 мектеп ол уақытша жаңағы пункттарға ауысты, онда да бізде 22 мыңнан бала бар. Ал енді 8 мыңнан артық, енді былай айтқанда 8 мыңнан артық, 8,5 мыңнан артық балалар бізде құтқарылды және эвакуацияланды. Бұл балалардың ішінде 1600-ден жуық бала жаңағы уақытша пункттарда орналастырылды.
Сол пункттарда сабақ қалай болып жатыр? Бұл жерде компьютер бар ма, интернет бар ма? Пункттарда орналасқанда енді бұл жерде әрине де барлық жабдықтар жасал, бізде материалдық техникалық база жеткілікті. Өздеріңіз білесіздер, біз өзіміз пандемия кезінде бір садовой источника деп сондай болды ғой. Біз көптеген компьютерлерді, көптеген ноутбуктар алдық. Сондықтан да қазіргі таңда барлығы бар. Сондықтан да осы балаларға кімде жоқ компьютерлер, ноутбуктар да таратылды. Және де осы біздің цифрлық инновациялық айырлашық министрлігімен бірлесе отыра осы мектептердің жаңағы интернет жүйесі мониторингтанды, анықталды, қандай қай жерде әсер интернет болса оғанда. Мысалы, Ұлытау өңірінде кеше ғана бір мектеп енді үзіліп қалған жүйесі бар болғанда да 8 мегабит болды. Көпір жарылғасын сосын. Кеше ғана мінекей осы министрлікпен адамдары барып, қызметшілер барып, осы жерге Starlink деген спутник жүйесіне, Starlink жүйесін жаңағы тартты. Сондықтан да, я іске қосты, сондықтан да қазіргі кезде осы ауылда да кәдімгідей жұмыс атқарылып жатыр. Ал енді егер біз мұғалімдер туралы айтсақ, онда мұғалімдердің де барлық материал техника база жабдықталды. Кімде компьютер болған жоқ, оларға да ноутбук компьютерлер берілді. Және де атап кету керек, мына жерде бізден 7000-ға жуық мұғалімдер осы су тасқынына байланысты, апаттарға байланысты жұмысқа да кірісіп кетті. Тыс жұмыстар жаңағы 3500-дай жуық мұғалімдер осы уақытша пункттарда көмектесіп жатыр. Және де жалпы осы апатқа сәйкес іс-шараларға да өздерінің қол ұшын беріп жатыр деп айтуға болады. Сіз жаңа өзіңіздің сөзіңізде айтып қалдыңыз одного источника деп, яғни бір көзден сатып алу, иә? Ол жерде жаңағы жабдықтар, компьютерлер бағасына сай құралдар ма? Мен айтып отырмын, пандемия кезінде алынған дүние деп. Сол алынған заттарды қазір қолданып жатыр. Сол компьютерлерді қолданып жатыр. Өйткені барлығы жабдықтар бізде бар. Бар. Керемет. Жақсы. Жақсы. Онда біз қазір осы тақырыпқа қайтадан ораламыз, өйткені бізде қазір үзіліс. Біз қазір тікелей эфирдеміз, құрметті біздің спикерлеріміз. Не керек? Жалпы бізге қазір енді тікелей эфирге оқырмандарымыздан, көрермендерімізден мынандай ұсыныс келіп жатыр. Саламатсыз ба, ашық алаң. Менің атым Мұздақбаев Бақытжан. Су тасқыны бойынша ұсынысым бар еді. Су тасқыны қаупі бар облыс аудандар Арал теңізіне құятын ені кемінде 3 метр болатын құбыр жүргізу керек. Сол кезде Арал теңізі де толады, су алу қаупі төмендейді дейді. Егер канал қазылса, ол қымбатқа түседі, ал құбыр арзанға түседі. Түркістан қаласынан дейді. Экологтар бізде, спикерлер, қалай ойлайсыздар? Бұл ұсыныс жарамды ма? Енді биылғы негізі мынау болжамды қарайтын болсақ, мысалға міне қазір осы Арал, оңтүстік, Түркістан облысы олардың жағдайларында өте мүшкіл. Мысалға олар жақта кемінде қазір су жоқ. Су жоқ. Енді әрине бұл енді идеясы бұны зерттеу керек. Бұл енді мысалға ана жолда осындай бір ақпарат беріп еді осы Астананың тұрғыны. Міне Қызылордадан Астанаға газ келіп тұр ғой, сол газ құбырының бойымен осындай құбыр тартылса, осы солардың бәрін жинап сол Аралға құйса деген ұсынысын айтқан. Енді бұл сол ұсыныс қой, енді былай қарайтын болса әрине. Бұл енді әрине зерттеуді талап етеді. Біз кезінде осы Аралды толтыру үшін мынау жаңағыдай Сібірдің жаңағы мынау өзендерінің арнасын әкеп құю, не болмаса мынау Ертіс өзенінен су тарту, осындай нелерді енді жобалар, идеялар болған. Енді бірақ енді ол үлкен зерттеу талап етеді әрине. Бұл ауқымды жұмыс. Бұл енді тек қана осы бүгін ғана емес. Енді әрине мысалға міне осы соңғы 10 жылда біз су тапшылығы болды. Гидромет осы болжамды айтып берген. Осы 2-3 есе артық су келетін. Бірақ енді сол енді мынау біздің сол басқару жүйесінің сол немқұрайлы қарағандары ғой енді мысалға. Ол әй жарайды, былтырғыдай да өтіп кетер деген сияқты үмітпен отырды. Нәтижесінде көрдіңіздер ғой енді. Мысалға міне енді бұл үлкен табиғи апат. Енді бұны қазір қалпына келтіру жұмыстары бар. Жақсы. Тағы да басқа да енді бұл мәселе өте күрделі мәселе. Сұрағы енді
бұл енді сарапталатын, бірақ оны жағдай зерттеуді, ғылыми зерттеуді дәлелдеуді талап етеді. Жақсы. Осы орайда президенттің сөзбе сөз цитатасын оқығым келіп отыр. Құзырлы мекемелер, яғни әкімдіктер, төтенше жағдайлар министрлігі, су ресурстары министрлігі бірлесіп жұмыс жасамайды дейді. Жауапкершілік алудан қашады, жұмысты бір-біріне сілтеп отырады. Жағдай осылай жалғасатын болса, тиісті қызметкерлерді лауазымынан босату қажет. Ең бастысы критерий – мемлекет қызметшілерінің тиімділігі, мемлекеттік органдар және әкімдіктер арасында нақты әрі тұрақты байланыс алгоритмі жоқ дейді. Осы орайда не ойлайсыздар? Бұл, мен айтып кетейін, рұқсат болса. Бұл өкінішке орай біздің еліміздегі тек қана осы су саласында ғана емес, басқа салаларға да нақты сай келетін сөздер. Енді бұны өзгерту үшін осы кез келген мемлекеттік қызметке ең біріншіден профессионалдар, екіншіден адал азаматтар бару керек. Өзінің елін жерінде ойлайтын, қамқоршы болатын. Енді бұл әшін сөздер емес, әрине ондай патриоттар бар, біз оны білеміз. Алайда бұл жұмысты, енді ашық айтқанда, төтенше жағдайдың да біреуге пайдасы бар. Төтенше жағдай болған кезде тікелей сатып алуға болады, ақшаны жаратуға болады. Түскен, мысалы, көмекті де оны қалай жарататын нақты біз білмейміз. Неге жылдан жылға жалғасатын нәрсе? Біз Қоянды ауылына қайтып келсек, мысалы, 2 жыл бойы қар жиналмаған екен. Алайда тендер өткізіліп, оны бір тиісті азаматтар ұтып, сол ауылдың азаматтарын жұмсап қойғанда ақшасын төлемеген. Бұл сол ауылдың азаматтар бізге келген кезде жиналып, бізге сол мәселесін айтып кетті. Біз де құзырлы органдарға жаздық. 2 жыл бойы сондай болып жүр екен. Ал олар тендер өткізіп, біз келген кезде олар айтып жатыр. Мысалы, ауыл әкімі айтады, наурыздың 30-ында ғана біз жұмысты бастаймыз дейді. Ол қар жинауын қажет жоқ, су топан су болып отыр. Осында мәселе тек қана бір ауылдың ғана, осы Астананың қасында ғана, енді тура қасымызда тұрған ауылда осында болып тұрса, шет жақтағы ауылдарда не болып жатыр, оны ешкім айта алмайды. Яғни бұл төтенше жағдайдан біреуге пайда көрмейді дейсіз ғой. Әрине, оның да біреуге пайдасы бар. Кейіннен біздің әріптестеріміз, мысалы мәжіліс депутаттары Ақтөбеге барып, өткен жылы сол топан суға басылған үйлерді қайтып жаңадан соғып, бір 30 шақты үйді. Осы жол қайтып барса, дәл сол үйлер суға басылып кеткен. Енді яғни бұл дегеніміз, бұл үйлерде бостан босқа бір жылға ғана жарады. Бұл да босқа кеткен ақша. Бұны біз жоспарлау керекпіз, бұған басқа көзбен қарау керекпіз. Бұл дегеніміз адал жасалатын жұмыс, бұл біреудің өмірі. Мысалы, бізде көріп жатырмыз, біреудің малы кетті, үйі кетті, жайы кетті, бүкіл өмірі өзгерді. Ал біреу одан пайда көруі мүмкін. Айтуар мырза, яғни сіздің айтқыңыз келіп тұрғаны, кейбір адамдарға, мемлекеттік органдағы адамдарға халықтың жағдайы емес, ақша қызығырақ дегіңіз келіп тұр ғой. Дәл сол, енді барлығын бірдей айта алмаймын, бірақ арасында ондайлар бар. Жақсы. Енді Қазгидрометке қойғым келіп тұрған сұрақ жаға президентіміздің цитатасына орай, жалпы сіздер төтенше жағдай министрлігімен байланыстасыздар ма? Сіздер қалай, сіздер осындай болжамды жіберіп отырасыздар? Олар сіздерге жауабын айтады ма? Әлде қалай сіздер, қалай байланыстасыздар төтенше жағдай министрлігімен? Қалай айтасыздар ақпараттың барлығын? Қазгидромет өзінің болжамдарының нәтижесінде, егер де қауіпті құбылыстар болжанатын болса, міндетті түрде министрліктерге және де жергілікті атқару органдарына ақпаратты міндетті түрде жіберіп отырады. Егер ақпарат болжам тағы да жаңартылатын болса, яғни тағы да басқа мәліметтер келгеннен кейін барып болжам өзгеретін болса, ол ақпарат міндетті түрде жаңағы жіберілген ақпаратқа қосымша ретінде тағы да жіберіліп отырады. Яғни төтенше жағдайлар министрлігіне қажетті жергілікті органдарға жіберіліп отырады. Түсінікті. Төтенше жағдай министрлігінің өкіліне сұрағым бар. Президент айтып жатыр, мына өздеріңізде де өзара байланыс жоқ деп естідіңіздер. Осы жайлы не айтасыз? Байланыс бар ма, жоқ па? Қазір енді байланыстарыңыз жақсарды ма? Ол барлық мемлекеттік органдармен бізде үкіметтің қаулысы бар, азаматтық қорғау қызметі деген. Ол жерде 15 мемлекеттік органдардың орталық басшылары кіреді. Сол себептен осы Қазгидрометтің ішінде бар, және де басқа да қызметтер бар, олармен үнемі байланыс күнделікті жүргізіліп отырады. Қазіргі мына жедел штаб жұмыс істеп жатқан осы азаматтық қорғау қызметінің мамандары. Сонымен бірге ол жерде қазір республикалық жедел штаб жұмыс істеп жатқандықтан ол жерде вице-министрлардың басшылары да қатысып, осындай өздерінің бағыты бойынша шешім қабылдап жатыр.
Сонымен бірге мына қазгидромет бағана айтып отқан барлық дабылдарды біздің осы күнделікті 12, 14, 15 аймақта дабыл ескертулер келеді. Оларды біз алдын ала 2 күн бұрын арнайы ұялы телефондарына SMS хабарлама арқылы және де хабарландыру жүйесін қосып барлық халыққа, мемлекеттік органдарға және жеке кәсіпкерлерге бәрін жеткіземіз. Сол себептен бұл жерде осындай шара мемлекеттік органдар арасында және де құзыретті органдармен ол жұмыс әкімдіктермен әкімдіктермен байланыстарыңыз қалай? Өйткені әкімдіктер кейбіргі олар да айтып жатыр бізге әкімдіктермен де ол міндет бермейді. Назым ханым, бола ма? Иә. Бұл енді қағаз жүзінде бәрі керемет. Бірақ енді бұл жердегі мынау енді қазгидромет айтып отыр ғой, біз ақпаратты бердік. Иә. Сол кезде мысалға біздер енді мынау жүйені ауыстырмай айтып отырмын ғой. Біз арнайы мынау қағазға төтенше жағдайлар министрлігі сіз мынандай тапсырманы алдыңыз, осыны орындаңыз деп тапсырма алмайынша ешкім қозғалмайды. Сол себептен бұл координация үкіметте болу керек еді. Экология министрлігі енді бұл енді бағынышты экология министрлігіне ғой. Экология министрлігі сол осындай қауіпті жағдай туындап тұр. Премьер-министр осы мәселені мынау мен мынау үкімет аралық комиссияға шығарайын. Осыдан әр қайсысына әкім сен не істеуің керексің? Зам әкім болсын мейлі. Төтенше жағдайлар министрлігі сен мынаны қамтуың керексің. Ауыл шаруашылық министрлігі сен мынаны қадағалауың керексің деп ресми тапсырма алмайынша ешкім қозғалмайды. Бұл жерде жаңағындай соның кері болып тұрмыз. Анау ит күшігі жұмсайды, күшік құйрығын жұмсайды дегеннің кері болып тұрмыз. Елдар мырза, сіздерде жұмыс осылай қойылған ба? Қойылған жоқ. Қойылған жоқ дейді Байтақ партиясының өкілі. Жоқ, енді осы Байтақ партиясының өкілі бізге ертең келсін, біздің жедел штабқа осы атқарып отырған жұмысты көрсін және де осы бекітілген барлық құжаттар бар, олардың әр жедел кезекшілерімен байланыс қала жүріп отыр, қалай біз хабарлама жүйесін жүргіземіз, қалай біз жеткіземіз, оның бәрін көрсетеміз. Сол себептен бізде толығымен біздің министрлікпен және де осы азаматтық қорғау қызметінің орталық органдарымен жұмыс толығымен ұйымдастырылды. Мына жерде енді біз президент тапсырмасы және сөзіне байқайтын болсақ, ол жерде байланыспен бірге алгоритм туралы айтып тұр. Алгоритм дегеніміз ол не? Яғни әрбір мемлекеттік орган өзінің қызметін білу керек және де атқару керек. Және де кім қандай қызметпен осы жағдайда яғни істеу керек және де осы тұру керек, сол нәрсе яғни жақсы деңгейде алып келмеген. Яғни жүйені өзгерту керек дейсіз ғой. Сондықтан яғни президентіміз осы нәрсеге назар аударса, демек яғни бұл жерде кемшілік бар. Бұл жерде біз күшейтуіміз керек және де осы байланыспен бірге арнайы алгоритмдарды жүзге асырып және де керек болса мынау оқу деген және де мынау тәжірибе алмасу деген бір кездесулерді және де осыны бірлесіп жұмыс істейтін оқуларды өткізуіміз керек шығар. Яғни алдымызда яғни және де өмір бар ғой. Және де біздің Қазақстанымыздың біз егер болашағын ойласақ, яғни біз шын мәнінде біздің елімізде осы еліміз үшін және де жан ашитын азаматтарымыздың кем болғанында бұл жерде байқалады. Сондықтан біз осы нәрселерге көбірек назар аударуымыз керек деп айтқым келеді. Бізде уақыт аз қалды. Қысқадан нұсқада. Жұмыс бабымен өзім екі жедел штаб мүшесі болғанмын осы пандемия кезінде және қаңтар оқиғасы кезінде. Жұмыс істеген туралы енді белгілі, бірақ мен ұсыныс ретінде айтқым отыр. Егер де осы төтенше министрлігі немесе үкіметтің өзі күн сайын баспасөз конференциясын беріп отырса, мысалы мен Жандарбек Бекшинді өзімнің қасыма отырғызып, күн сайын біз баспасөз конференциясын беріп отырмыдық. Қандай жұмыс жасалды, қандай сұрақтар бар, соның бәріне жауап беріп, лезде соны шешіп, өзімізге жазып алып, ондай да мүмкіншілік бар. Одан басқа екінші жол, анау сіз мысалы сіздер АНК көмектесіп жатыр, біз көмектесіп жатырмыз. Айтуар мырза, ол жағынан да күн сайын мәлімет берсе, эфир уақыты аяқталып қалды. Бұл бәлкім басқа тақырып шығар. Біз міндетті түрде сіздердің бастарыңызды қосып, сіз көтерген жаңағы тақырыпты міндетті түрде талқылайтын боламыз. Қардың өзін біз уақытымен шығармаймыз, не сұраймыз енді? Бұл енді эфир уақыты өкінішке орай соңына келіп қалды. Енді ақылдылар өз қателігінен,
даналар өзгелердің қатесінен сабақ алады дейді. Ал ақылы жоқ адамдар мүлдем ешкімнен сабақ алмайды деген афоризм бар. Енді біз өзіміздің қателігімізден сабақ аламыз деген үміттеміз. Сау болыңыздар.